Неге жатыр үндемей, алау бағы тойдың жоғын үрлемей. Құшақ күл жоқтарын лақтырып, мұнау жапан, мұнау атын міндемей. Мұна жұртқа жақпадыма әлденем, бекер өмір сүргенімде әлдемен. Қалғым, сенің қасиетіңді білем деп, осы өмірім өткім екен әуірмен. Айтам деп, қуанышың мұныңды басқармаға, құрдың мәлі жырымды, мен бәрбір өзің менен бір болам, өзегіңе тепсең да қолыңды. Тойдан баса, тойдан басын етейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламымды бер шымаған бәйбіше, болашаққа аршасып кетейін. Қамды келдердім, қалам қағаз, уақыт берді қаздаға, мен өмірді жырлау үшін келген. Шыңғыс, бұл өлең жолдар қайдандан еске түсе кетті? Дина, білесің бе, мен бүгін түсімде ақиқатым Мұқағалим ағамды айтып көрдім. Оның керемет өрнектерге жауапты жырлар күні бойы санамда қалыпта жүр. Менде бір ұсыныс бар. Мұқағалим ағамдардың туған күніне орай еске алу кешін ұйымдастырса қалай қарайсың? Керемет ұсыныс. Болашаққа жазып кеткен арызын ескере отырып, дара туған ақынымызды ұлықтап, баршамыздың ұрпақтық борышымыз емес пе? Ендеше келдік, іске сәт. Жазып алар естеліктермен туралы, біреулер жан еді деді тұлғалы, біреулер тұлпар еді дерде мүмкін, бүтін бөлмей кеткен бір ер тұрманы. Аңызғы байтары мүмкін қылығында, қылығында, ұнатқан жылынуда, жақсы көргендер мүмкін жылынуда, әйтеуір қазбас қылықшылығында. Жоқ жанды қиған емес жамандауға, сол үшін рахмет адамдарға, білемін әйтеуір бір замандарда, жүрелі жүз жыл жасап жамандарға. Жазылар, естеліктерін еселеген, көрерміз оның бәрін пешенеден. Әйтеуір білетінім бірақ нәрсе, көше дөлің, немесе өше дөлің. Құлары, таудың қызыл түлкісідер, мұнындар, біздің үйдің кірпішідер. Мәңгілікке өзім мен ала кеткен, менің нәзік жанымда кім түсінер?
қызылым. 1931. Құрбасың ішәмілді. Жұрысын кім? Ердекпін. Ердекпін. Партияда барсың ба? Жоқпын. Бірақ коммунист көз арасымен ғанайын. Шыққан дейін. Шаруамын. Батырлықты жоғарға санаймын. Білімің ше? Орташа ғой, алайды өзім. Жоғарға балайын. Ана тілің? Қазақша, қысылғанда орысша да, немісше де ағы бар. Айыстен? Мынау еңбек кітапшамнан танымал, оқымаған дипломсыз демесең, бір басымнан бармағанды табылар. Міндеттісің бе әскерде? Міндеттімін. Біздің әлі жас кеуде. Жауынгердің ұлымын ғой, жаңыл иран Мәскеуге. Сөк салып көрдің бе? Ол жағынан пештен де алмай мен мүлде. Ойлы қырлы, бұл өмірде болады ғой мүлкету. Ол өзі бір емшісі ғой, ездің әрі ердің де. Шетелдерде болдың ба? Болғаным жоқ. Олар маған тұрғанда жоқ қолуға. Қалсам болды, өлсем болды. Жайыммен осы отырған орнында. Мекен жай? Мекен жайым жер менің. Жерде жүрген ақын деген пендемін. Қалам, қағаз, уақыт бердек аздаған мен өмірді шырлау үшін келгенмін. Ей, бауырым, көтерсеңші, көтерсеңші басымды. Алатаудың асқарынан күннің нұры шашылды. Қыз, тіршілік, міне тағы мойының асылды. Асылды да саусағы мен сипағанды шашылды. Көтер басты, тұр орныңнан, терезеге қарашы. Неткен тұлық, неткен жақын, жермен көптің арасы. Неткен жақын, бұл ғаламда адамзаттың баласы. Бауырым ол, жекшімді, терезеге қаршы. Жата беріме, ауыр дертке, ауыр дертке басып өп. Әне біреу бара жатыр, жұмысын асылсын. Автобустан қалып қойған, және біреу ашылды. Әттен, әттен, айналайын, көңілі қалды басын. Қарашәне, аңдап басып, барады өтіп қартадан, ажарыда, назарда, базарда тарқаған. Қартадан ба қарсы келді, сәлемдесе қартадан. Осын сұрау өрдегені айтып жатыр қартаған. Мұна жолмен уайымсыз, әлі талай өте әрсің. Жеті алмаған асуына аман болса кетерсің. Ей бауырым, ей бауырым, басыңды бір өтерші. Мұна ол қызып дейді, қалай айтып кетерсің. Бәрі келді шығымыз, сен әлді өз өнеріңді көрсеттім. Енді мен өзімнің өнеріңді көрсетсем деймін. Қағали анамыздың өлеңдері менде жақсы көріп, сондықтан мен бір өлең үшін қырперсің қалай қарайсыңдар? Қырперсің! Ұнатамыз мен сені дегенің кейін? Ұнатамыз мен сені кейін? Көрмеген бүгір өзгеден сенен көрем.
деген сезімім тора-тора. Ұнатамын мен сені, арманымда ең сені, өмірімнің көлшімі ұнатамын мен сені, арманымда ең сені. Олай болса, көрермендеріміздің ортасынан бір ұл мен қызды шығар.
Келемемсіңіз? Мен сенді студенттер қанымен ортаға шығып, бір ұл мен бір қыз керек бізге, ортаға шығып, бізге келемемсіңіз қанымен ортаға шығып, бізге келемемсіңіз қанымен ортаға шығып. Қош жеттіңіз! Құс болып ұшып жоласам, не дер едім? Сен іздеумен мәңгі өтер едім. Отқа түсіп, өртенсем, не дер едім? Күн боп бірге соңынан кетер едім. Болдырасам сағымдай, не дер едім? Жел боп қолып артыңнан жебер едім. Қойшысы, бәрінде көтерем. Қос бауышы жоғасам, не дерем? Сен іздеп мәңгілік көтеретім. Отқа сүгір десем, не дерем? Күл боп бірге соңынан кетер едім. Бұлдырғасам сағымдай, не дер едім? Жел боп қуып, ақырға жетер едім. Қайдан есе басыңа, не дер едім? Қойшы сәуле, мәңгілік көтер едім. Керемет, керемет, қош жеттіңіз, сағымдай. Енді бағалау жүрсетін әдеті екі жұрттың, яғни жас келін депутасын жатқанда кейін, бірінші жұрт Ағеділ мен Жадыра әңге қош келдіңіз. Және де Меруерт мен Бақытқа әңге қош келдіңіз. Мен 21 жасар ұрпақтарының құрдасымын. Бәлкім
сол аталарының аруға қолдашын сендер. Рахмет. Осы жерде, осы кешті ұйымдастырып жүрген бұл жерде ешкім тақырмасыз ақ жастардың өзінің істеп жүрген тірліктері. Осы жерде студент кәсіподағы ұйымы бар. Сол ұйымның жетекшісі жастар осы бақытып жүрген. Ұйымдастырып отқан шара осы студенттердің аттарын атына сізге қазақтың жауапқан жай бар. Құтты болсын, қазақтың бүгін ақсақалы болыңыз. Сіздер біздің үлкен қалып жүре берейік. Екінші сый сияпатыңыз қайрат аға өзіңізге, сіздер өзіңізде кәдімгі сөз сұрап, қайрат аға артын бір шапан дейміз. Артын бұл кісі қаратау мұрасын арқалап жүр. Ал қайрат аға бір сөзіңіз айтып, артылып жақсы бір әмет дейді жүрсіңіз. Рахмет. Ассалаумағалейкум, отырмаңызге бір қазақтың сөзі есіме сұр. Қазақтан да бір мақал бар. Жақсы әке жаманұлға 40 жыл азық дейді. Ал енді қазір қарап отырсақ, Мұқағали Мақатаев тек қана ұлына ұрпағына емес, бүкіл қазаққа азық болып отыр. Осы поэзия арқылы. Енді мынау 20-шы ғасырдың айбынды ақыны, тарлан ақыны, ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевты мен қазақпын деген қазақтың білмеуі мүмкін емес. Бүкіл дүние жүзіндегі мен қазақпын дегеннің барлығы ең бірінші Абай атамызды есіне алатын болса, содан кейін Мұқағали Мақатаевты есіне алады. Әрбір сөзінде, әрбір ісінде Мұқаңның осылай айтқаны деп, осы Мұқаңның бір айтқан мына өлеңдерінің ішіндегі бір екі жол керемет мен маған әсер етті. Енді жалпы бүкіл өлеңдерінің бәрі әсер етеді ғой, соның ішіндегі мына өлеңді оқып отырған кезде бір жүрегіңе бір керемет импульс беретін бір сөзі бар. Талай талай қырастым дейді, дос екенде доңызбенен сырластым дейді. Бұл мына өмірдің қаталдығы, мына бес саусақ бір дейміз дейді, осы адамның әділдігі. Соның ішіндегі көбіне мына ол кісіге қарсы келген, ол кісіге таяқ жегізген кісілер туралы айтылған ғой. Талай талай қырастым, дос екенде доңызбенен сырластым. Сондықтан мынау Мұқаңның әрбір сөзі, Мұқаңның айтқан әрбір шумақ өлеңі қазақ деген жүрекке әсер беріп, соның қазақ екенін ары қарата дамытатын сөздер. Пай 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 сағындым ай, сағындым ай, талықсып тар төсекте дамылдым ай, қапыда қалтылдаған жаным мынау жаратқан. Нағылдым ау, нағылдым ау. Қасқа лаққасыңнан неге кеттім, не деген желайдаған көбелекпін, еркіндік еркеліктің ізде тұтпай, тасқа кеп өзімді өзім шегелеппін. Мынау ең қарата жатқандар. Біздің қазақтың мынау ел далада емін еркін өмір сүрген, сол Мұқаң да сондай осылай қалаға келгесін, осындай мынау тас қағасын дегені осындай еді үйлер ғой. Соның ішіндегі айтқан бір ойлары, айтқан бір сезімдері. Ал енді қымбатты студенттер, енді осы Мұқаңның әрбір өлеңі, әрбір сөзі сіздердің өмірлеріңізге үлгі болады деп сенем. Енді сол Мұқаңның мына бір сағындым деген әні бар. Музыкасын жазған Мұрат Қарымбаев. Енді оны көбіне біздің қазекеңдер өлеңнің атына мән бермейді де, соның ішіндегі бір сөзін алып тақырып қойып қоя салады. Бірақ негізі сағындым деген ән. Мен соны орындап берейін сізге.
жүректермен жидектерген жуларынды сағындым.
Дауыл тұрса бір көтіп толқымай кем. Бара жатыр сарқылық дәриялар ой. Айнесіне жетсесін бала батар, қариялар азайып бара жатыр. Бірін-бірінір келмесін кемесіне. Сөзіне жазылған, соқпақ деген әніне жазылған әнім сол екі номинацияда бірдей бірінші орыннан алды, бірінші эстрада номинациясында бірінші орын алған, екінші дәстүр номинациясында бірінші орын алған. Сол 2012 жылғы Мақатаев атындағы республикалық байқаудың лауреаты Ақылбек деген азаматты ортаға шақырайық. Мақатаев сөзіне жазылған әнім соқпақ. Жарғырым, бай айналып өттеп маған. Бекер
Шексіз алғысымызды айтамын. Алдағы уақытта осындай іс-шаралармен жүздескенше сау саламатты болыңыздар. Ағаларымызбен естелік суретке түссек. Қайдар.